Эй, видео ұстап кетті. Йо, достар, кешіріңіздер. Сәлем, достар, Эрин Кейз арнасына қош келдіңіздер. Менің атым Нұрқасым, менің інім Нұрасыл. Ах, ассалаумағалейкум, достар. Біздің көңіл күйіміз көтеріліп тұр, не екенін білмейміз. Достар, кеше біз видео түсіргенбіз, соны өшіріп Достар, алып бүгін біз байқамай. Among Us түсіретін боламыз. Among Us ойнамағалы біраз болды. Бұл ойын негізі мен компьютермен де ойнағам, қызық ойын. Предатель болсаң деген сияқты ғой. Экипаж болсаң нормально. Экипаж болсаң, от тастау керек. Каналға тіркеліп кетіңіздер. Достар, осы видеоға давайте 10 лайк жинайық, қонайық. 100 лайк сұрап отқан жоқпын ғой мен. Не дейді? Мынаны басайын. Қазір нені өзгертіп алайын мен? Настройкадан. Кейін ба? Достар, сіздер ана кезде фильм түсіргенбіз, соны. Иә, біз де мультфильм түсіргенбіз. Европада тұр. Соны 4 уақытқа дейін жинақтайшы. Ана не партия сияқты. Эрон Кейс деп қояйық. Эрон. Дейді. Нежный проблема болмай ма, не? Арба. Дей салайық. Достар, енді бастап жатыр мынау. Бізде енді кіріп жатыр, Достар, енді жазып ең қызық екі видео осы. Мафия, екі сатқындықты ойнайықшы. Ай, ё, үлгермей қалдым. Предатель дегенге келеміз. Бірде бір бірде береді. Тағы Мен тағы көк- адам толсын. Көкпін мен. Мына тұста Қара болсайшы. Ол қара бос емес. Қандай нені шығып қойды? Мынаны болсын. Жейсін барын, онда надо тұра берсін. Достар, смело лайк басыңдар. Among Us деген қызық ойын ғой. Басталғанда аны жалғастырамын. Достар, уже бастап кетті ғой анау. Енді қойып едім, болды. Предатель болшы по-братски. Қандай болады екен мен? Ё-моё, мен деген не болдым, достар? Адам ба? Иә, кәдімгі адам болдым. Мен деген сатқын болған жоқпын. Сатқын болмай қалдым. Өкінішке орай. Бір бакты қойдым. Ха, еба, достар, осы баг істеңдер, істейді екен, мен ютубтан көргем. Кеше бір Among Us туралы бірдеңе көріп едім. Ой, өздерінің тілінен емес, менің қолым бос емес. Нұрасыл просто ойнайды ғой. Екеуміз екі сотканы бірге ойнап отыратын едік, иә, Нұрасыл? Просто, но біздің ағамыз соткасы. Иә, біз сонымен түсіріп отырмық қой, а то өзіміздің соткамыз болса, онда біз түсірер едік. Иә, Нұрасыл? Иә. Өте қызық ойын, достар. Кто деп жазып жіберейік. Ұтылып қалдың ба? Жоқ, мен емеспін. Кто? Қатталса күшті пісіретін. Қатты. Достар, біз Тоқсан түрімізді бес. көрсетейік па? Достар, сосын біздер де ол басқасын ойнайықшы, мына жақта предатель емеспін мен просто. Предатель болсам, бір қатып кететін. Лох дегенге керекші. Апа, мен пісіретін. Ой, мен қап-қара түспін. Онда мына не Көшеде шапқара, көшеде шапқара. Мына Джейсонды алып алайық, иә? Әй, бір қара бұл деген қап-қара Шымкент көшедегі жара бала. Тамырдан Алматы ма тұр. Экипаж бола ма, оны білмейміз. О, достар, предательміз. Маньяксың ба? Иә, біз де маньякпыз. Иә, өтіріктен управление деген мына читайды өтіріктен жөндеп отқандай болайық. Өлтірейін. Қаш! О! Еба, достар, өліп қоямын. Ай, кто деп жазып жіберейік. Мен қоймаса екен. Че? Это не я дейікші. Это желтый. Он убить дей салайық. Убить қандай түсті өлтіріп едім? Он предатель. Ема, дым жақсы не болып едім, маньяк. Ту, достар, білдіртіп қойдым. Өлтірмеу керек еді. Ах ты. Достар, мен ұтылып қалдым, сол үшін шыға салайын. Иә, достар, осындай болады ғой, енді біліп қояды ғой, дым жақсы не болғанда. Енді осы да до конца ойнайық. Қайта маньяк болсын ба? Білмеймін, маньяк болсам жақсы болар еді. Дейді, адамдар көрсе екен, енді қап-қара түсті алып алсайын. Көшеде шап-қара қара бар. Мына құсты алайыншы осы. Ей, бері қара, бұл деген қап-қара шығып кетті. Көшедегі жары бала бар. Қазақ бар ма дейікші? Ей, қазақтар бар ма? Мә, Нұрасыл да ойнағысы келіп тұр ше. Иә, Нұрасыл. Бля. Қазақтар бар ма дейікші. Қазақтар бар ма дейік. Басталды, достар. Достар, кеше біз видео түсіріп, біз көшіп түсіп бір. Иә, біз кеше дым ұзақ видео түсірген. Соны біреу өшіріп тастады. Among Us, Among Us. Біз Among Us емес ол деген, ана не ғой? Ана қызыл көк ана мүйіз бар. Иә, соны ұзақ түсіріп едік. Сіздер үшін 20 минут, тіпті 23 минуттай ма түсірдік қой. Сіздер үшін түсіріп жатырмыз, достар. Сіздер үшін де ұзақ түсіріп едік, просто сол кетіп қалды. Достар, біз сіздер үшін түсіріп жатқанбыз, сіздер үшін түсіріп жатырмыз. Өзіміз сіздер үшін түсіріп жатқан жоқпыз. Иә, біз даму үшін емес. Достар, лайкты аямай басып етіңдер. Иә, шын айтады Нұрасыл. Ей, мынау Миха деген не сияқты? Соны прикол да. Ха, қаш, қаш. Иә, қашты, маньяк болуы мүмкін. А, жоқ. А, жоқ. Тек камераны қарап отырайық. Так. Мына егер көк шықпаса, онда көк қой маньяк. Көк шықты маньяк. Көк шықты маньяк қой. Таптым! Бұл көк, синий. Ха, достар, тауып қойдық. Синийға беріңдер, көкке. Біліп қойған соң камера қарап отыр едім. Синийға берейік енді. Просто орысша шамалы жаза алмаймын мен. Сол үшін шамалы дұрыс жаза алмаймын мен. Ха, көкке беріп тастаған ғой барлық. Дұрыс таптыңдар, міне мен. Бағана өлтірген біліп қойдым мен. Көрдіңдер ма? Айттым ғой әне достар, көрдіңдер ме? Предатель болып шықты. Достар, басып кетіп лайкты. Шынында аямай басып кетіңдер, достар. Иә. Біз енді тырысып жатырмық. Басып кетіңдер. Лайкты сулатып басыңдар, сулатып. Иә, достар, шын айтады мына. Тез заданияларды орындап тастайық. Қамалып қалдым. Қумаш. Қамақ. Ес жоқ қойды ғой. Электро жақта қамап қалдым. Кто деп жазайық? Артық қалдым ғой. Кім екен бұл? Походу бұл. Не сияқты? Не дат? Маньяк па? Пур... Филит. Достар, Қазақстанның екінші видеосы шығады, екінші видеосы. Достар, Among Us қызық болса, сіздерге лайк басыңыздар. Уже 10 минут түсіріп жатырмыз ғой. Ойнап отырмын. Достар, смело лайк. Камера қарап отырсаңдар тауып алады екенсіңдер, достар. Осы ойында Осымен видео бітеді. Қау, осы до конца бітсін осы матч, сосын видеоны аяқтаймыз. Сосын екінші видео шығады. Иә. Сосын тағы да үшінші видео шығады, сосын төртінші видео шығады. Фиолетовый ғой. 10 видео шығарамыз сосын. Иә. Біз, достар, каналды ешқашан жаппаймыз, біз дамытамыз, 100 мыңға да жетеміз. Сосын күміс кнопкамыз болады. Каналдың атын өзгертпейміз. Достар, сосын 10-ға жеткенсін, сосын ана 20-ға жетейік. Содан кейін 20-дан кейін 30-ға жетейік, 30-дан кейін 40-қа жетейік, 30-дан кейін Ема, маған неғып бердің? 100 мыңға дейін жетейік, достар, ема. Иә, 100 мың подписчикке, сосын 1000 подписчикке жетейік. 100 подписчикке жетейікші, достар, хотя. Достар, сіздерге 20 болмайды да, нормально ғой, 20-ға мыналарға жеткізсек те, иә. Сол, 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 сол. Достар, андай, андай ірген басын басын, енді лайкты бас, лайкты бас деп айтыңдар. Ема? Ой, я свет сөндіріп тастады бері. Алмайдық болмай екен. Анау, походу, голубой ау деймін. Голубой цвет ау деймін, маньяк. Ойлау керек. Мен өлтіріп тастамаса болды ғой маньяктар келіп, ә? Иә, Нұрашын. Иә. А то опасно. Достар, бізде соткамен ойнап Мхм. Компьютермен, компьютермен ойнап дейсің ба? Достар, достар, ертең біз Джонни оқиғасын түсіреміз. Иә. Сол сценарийін бірінші жазу керек. Ой, бұл ертең емес, бүгін. Бүгін ба, білмейміз, оны көре жатармыз. Тез, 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 жүндеңдер, ё-моё. О, молодец. Тезетін андай заданияларды орындап тастау керек. Мен өлтіріп тастайын. Істеп тастайын. Қаш. Нені қара? Я баспаш пози. Кетіп. Достар, қасымде бак көрсетемін, қараңдар, қараңдар. Достар, сендерге бак көрсетемін, қараңдар. Міне, достар, мынаны қараңдар. Бүйтесіңдер де ана аласыңдар. Көрдіңдер ма, достар? Осындай бак бар. Ютубтан көріп алдым. Не хабарда жүрмін? Сол мына соткадан басылмай қалады екен кейде. Ана предательдерді ұтып кетейік. Ну, не деп тұр ма? О, істедім. Ё-моё, бұл сары. Білдім, білдім, сары. Мынаны онда жіберейін ғой. Желтый. Желтый, сары деп жазып жіберейін. Достар, смело лайк. Мыналардың да іштері. Ол қанша минут? 14 минут қой, почти. 4 минутта. Мен шешіп келейін ба? Иә. Все, сары бұл. Отвечаю. Желтый. Это красный, он вы... Дұрыс па? Желтый. Или красный. Кто? Деп жазып жіберейік. Желтый или красный? Кто? Онда қызылға бере салайын. Или қызыл болмаса. Кетті, онда қызылға беріңдер. Алекс болшы. Ха, болдым, болды. Болдым. Чурат. Не, голосовой дети, ё-моё. Голосуй. Не больше. Не, ұттымыз, ұттық па? О, достар, ұттық. Осымен видео аяқталды, достар. Сау болыңыздар. Сіздермен болған мен, Нұрқасым, менің інім Нұрасыл. РМК ана, біз қоштаспаймыз, жай ғана сау бол дейміз. Сау бол. Сау болыңыздар.